Облыстық Нартай Бекежанов атындағы музыкалық драма театрында премьера. Мұхаметқали Хасеновтың «Пай-пай жас жұбайлар» аятты комедиясы тұңғыш рет сыр жұртшылығына ұсынылды. Жаңа қойылымның режиссері Шакен Айманов атындағы халықаралық сыйлықтың лауреаты Қуандық Қасымов. «Пай-пай жас жұбайлар» ай тақырыбы түстеп тұрғандай жаңа қойылым жанұядағы жағдайға негізделген. Шаңырақ көтерген жас отбасылар бірін-бірі түсінбейді ал, яғни сүйіп қосылған жастардың сенімдері сетінеуге болмашы жағдайдың жеткілікті екені көрсетіледі. Зәуреш пен Қасым, Бану мен Есет, Ғазиза мен Багратион. Бұл алтаудың арасындағы шиеленісті жайт қызғаныштың қызлиті тудырған әлек. Дәлірек айтсақ, телеграм арқылы өзін ләзет деп таныстырып, Қасымның күтіп алуын талап еткен белгісіз бикеш Зәурештің сабырын сарқыды. Осылайша ойы сансаққа кеткен құрбылар дем арасында түрлі жорамал жасап үлгереді. Ал Шынтуайтында әлгі ару ауылдан оқуға түсуге жолға шыққан Қасымның қарындасы болмасы бар ма? Жанұя жағдайын көрсеткен қойылым осылай шиеленіспен өрбіді. Күлдіре отырып жылатып, көтере отырып құлатқан қойылым бүгінгі қоғамның бір бейнесі. Үйткені сәл нәрсенің себебіне бойламастан қош айтысып кетіп жатқан жас жанұялар қаншама. Ал осы мазмұнды қойылымды көрерменге ұсынған өнерпаздардың дені театрдың жас труппасындағы әртістер. Сондықтан оңтүстіктен келген білікті режиссер Қуандық Қасымов қойылым арасында жастар сұранысына сай ырғақты би көріністерін шеберлікпен біріктіре білген. Түймедей нәрсеге бола ажырасып кететін семьялар болады. Сол тақырыпты біз ашып бер алдық деп ойлаймыз. Бұл спектакль бір айдың көлемінде шықты. Енді ойлаймын, халыққа ұнады деп ойлаймын. 24 күннің ішінде дайындап шықты, халыққа бердік. Халық өз әз бағасын өзі береді деген ойдамын. Осымен сырттан келген режиссерлардың барлығымен әтері реті келгенше берілген роль бойынша сомдап жұмыс істеп жатыр. Қуандық ағаймен осымен 4-ші рет жұмыс істеп жатырмыз. Осылай жастар еселі еңбекпен аз уақытта ойлы қойылымды көрермен қауымға жоғарғы деңгейде жеткізе білді. Отбасы байлығын сақтауға меңзеген спектакльден көпшілік көтеріңкі көңілмен тарқасты. Спектакль өте жақсы ұнады, күлкілі болды. Біз қайлы болды. Өте қонымды болды. Декорация да күшті. Мына рольдерде өте жақсы ойнады. Заманауи осы күнгі тақырыптарға сай, мынау семьялық қазіргі проблемаларды көрсетті. Бүгінгі спектакльді көру арқылы біз тамаша керемет ой, әдемі әзілдің астары, сонымен бірге әзілдің астарында шынайы шындықты жастар бере отырып, үлкенге де, кішіге де, орта жасқа да әдемі әсер қалдырды. Өмірдің нақ бейнесін көрсетуді мақсат тұтқан театр ұжымы енді 4 мамыр күні Жабал Ерғалиевтің «Құлыптастың көз жасы» драмасын сыр жұртшылығына ұсынбақ. Елжас Әбділда, Бекболат Әбден, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы.